Грекияның еуроодақтың құрамынан шықпайтынын айтып, Ансу ұшкен грек үкіметінің жаңа басшысы Алексис Ципрас ақыры Еуропарламенттің төрағасы Мартин Шульцке дегенін орындатты деп жазады Süddeutsche Zeitung. Әу басында Ципрас өзім білімділікке салынып, бүйректен сирақ шығарама деген қауіп бәрінде де болған дейді. Ципраспен болған кездесуден кейін Шульц Грекия тығырықтан шығудың жолдарын еуропалық әріптестермен бірге іздестіреді. Ынтымақтастық таныта білсек, біздер халықтың әл-ауқатын арттырып, жаңа жұмыс орындарын ашып, әлеуметтік қауіпсіздікке қол жеткізе аламыз. Афинаға жасаған сапарынан кейін Шульц немістің Билд таблоидына Ципрас түбінде өзгелермен бітімге келу керектігін жақсы түсінеді, әрі сайлауалды берген уәделерінің орындалуы мүмкін еместігін де жақсы біледі деп сұхбат берген еді. Шульц Грекияның қарызын кешіруге еуроодақтағылардың қарсылық танытпасына сенімді екендігін білдірсе, орталық банк мұны теріске шығарды. Италиялық Карьера Дела Сера басылымына берген сұхбатында Еуропалық орталық банктің директоры Бенуа Кере Грекияға ойын ережелерін сақтауға кеңес берді. Биылдың өзінде Грекиядан 8,6 миллиард еуросын қайтарып алуға дәмелі халықаралық валюта қоры да осындай пікірде. Сауд Арабиясы жаңа королінің алдында тұрған экономикалық міндеттер туралы ирандық Машрех газеті жазады. Марқұм болған Абдулла корольдің орнына келген Салман бин Абдул-Азизді үлкен істер күтіп тұр. Ең басты мәселе мұнай бағасының арзандауы мен Сауд Арабиясының экономикасының өз әлеуетінен айырылуын айтуға болады. Сауд Арабиясы мұнай өндіру ісін соңғы жылдардағы көрсеткішпен салыстырғанда барынша арттырды. Мұнай котировкаларының бұлай құлдырауы Эр-Риядты ондаған миллиард шығынға батырды. Ал елдің ұлттық экономикасы бұл шығынның орнын толтыра алмайды деп жазған автор өз сөзіне дәлел ретінде Сауд Арабиясының ресми тұлғалары бюджеттегі дефициттің шамамен 38 миллиард долларға жеткені туралы жасаған мәлімдемесін алға тосады. Ал мұнай өндіру ісін ұлттық кәсіпке айналдырған мемлекет үшін бұл өзгеріс ауыр тиіп отыр. Қолда бар статистикалық деректерге сүйенер болсақ, араб қоғамындағы орта тап біртіндеп жоғалып барады. Осылайша орта таптан айырылған қоғам байлар мен кедейлер болып екі санатқа бөлініп кетті деп түсіндіреді басылым тілшісі. Әрбір ел өзінше тұрмысып күн көреді. Сондықтан олардың ұлттық экономикасының ұстанымы да мемлекеттің меншігіндегі ресурстарға тәуелді болады. Түріктің Тараф басылымы экономика саласына қалам тербепті. Біріккен ұлттар ұйымының деректерінше, есірткі саудасы ауған экономикасының 15% құрайды, ал ауғандықтардың 10% нашақорлар болып шықты. Бұл әлемдік көрсеткіштерден 2 есеге артық. Ауған жеріндегі қанды қырғын есірткі барондарын пайдаға кенелтті. Соңғы 14 жылдың ішінде дүниежүзі бойынша өндірілген апиынның 90% осы елге тиесілі болып келеді. Бұл 2000-ші жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 50%-ға көп. Осылайша Ауғанстан тіпті Мьянманы да артта қалдырды деп жазады журналист. Есірткі барондарымен ауыз жаласқан ауған билігі есірткіні контрабандалық жолмен сыртқа шығаруға жағдай жасап отыр. Әйтпесе тек 2014-ші жылдың өзінде 6400 тонна апиын Ауғанстан аумағынан шығарылмас еді. Апиынның 5 келісі үшін қарапайым шаруа 600 доллар пайда көреді. Алайда 5 келі апиыннан жасалған жарты келі героиннің құны қара базарда 150 мың долларға сатылады. Осы айырмашылықты бағамдайтын болсақ, өндіруші мен тұтынушының ешқайсысына да бұйырмайтын артылып қалған 149 мың доллардың кімнің қалтасында қалатынын әзірге ешкім дөп басып айта алмайды. Мақала авторы есірткіге қарсы күрестің жаңа тәсілін ұсынады. Бұл үшін Ауғанстандағы апиынның өндірісін заңдастырып, бұл елге фармацевтикалық компанияларды көптеп тарту керек. Ал Гардиан басылымында Адам Тирлуэлл өнер өлкесіне шолу жасайды. Ол қылғалам иелері мен қаламгерлердің, қала берді режиссерлердің бұрынғыша өз көрермендері мен оқырмандарының санасына сілкініс жасауға қаншалықты құлықты екендігін білмек болады. Өкінішке орай, қазір өнермен екінің бірін таңғалдыра алмайсың. Себебі заман басқа, халықтың түсінігі де айтарлықтай өзгерді. Осыны алға тосқан мақала авторы қоғамдық пікір туғызған оқиғалар туралы жазады. Бұл ретте Чарли Хебдо журналының карикатурасы, белгілі режиссер Уоллес Шонның монологы, соның ішінде оның әдемі әсер қалдырар безгегін айта кетуге болады. Немесе Роберто Боланьонның 2066 деп аталатын етшеңді романын айтсақ та жеткілікті. Автор жүздеген әйелдердің ажалы неден болғанына тоқталып, суретші Филипп Пареноның хореографиялық тәжірибесіне тоқталады.